Батыс Қазақстан облысындағы қазсушар су қоймалары 81% толды. Қазір ондағы су көлемі 410 миллион текше метр. Ал шағын су қоймасының деңгейі 30 метрге жетті. Қазсушар Батыс Қазақстан филиалы басшысының міндетін атқарушы Рауан Құсайыновтың айтуынша, қазіргі кезде жайық пен шаған өзенінде су деңгейі теңесті. Облыс әкімі Нариман Төреғалиевтің айтуы бойынша, күштік құрылымдар мен барлық сала мамандары және облыс халқы бүгінгі таңда судың ең қауіпті деңгейіне дайындықты күшейткен. Қазіргі таңда бөгеттерді көтеру жұмыстары одан ары қарай жалғасады. Шамамен облысқа келетін судың көлемі 20-22 сәуір күндері күтіледі. Стратегиялық объекті энергетика саласы бойынша айтатын болсақ, бізде қазір осы қаланың ішінде екі стратегиялық жаңағы электроэнергетикасы екі подстанциямыз бар. Қазір оның айналасын бәрін көтердік, кезекшілік ұйымдастырдық, жауапты мекеме, біздің Батыс Қазақстан жаңа электрожелілерін таратушы компания, соны кезекшілік ұйымдастырып, соны күнеттің қасында тұр. Егер де су басқан жағдайда, оны біз тез арада басқа жаңа подстанциялар қосып, жарықты қамтамасыз ететін боламыз. Одан басқа бізде су жаңағы беріп отқан халыққа су объекті бар. Соның ішінде Орал қаласы бірінші кезекте. Күннен күнге жайық өзені 10-13 сантиметрге толығып отыр. Мұндай жағдай соңғы жылдарда болмаған. Ескерсек, ылғалдың мол қорын жайымдылық жерлер үшін тиімді пайдалануда өзекті мәселе. Осы орайда соңғы жылдары су алып бара жатқан Шалқар көлінің табиғи жолымен жайық өзені арқылы толығуына мүмкіндік жасалып жатыр, дейді маман. Шалқар көлі бойынша штабта қарастырылған болатын, жаңағы Абай және Еңбек ауылдарының айналасында табиғи арна бар. Жайықтың деңгейі қазіргі деңгейде уже жайлап шыға бастады. Қазіргі уақытта бір топ мамандар кетті. Сол жаққа құрамында геодезистер де бар, табиғи пайдалану басқармасы бар. Бәрі қарап, көріп, жердің жаңа уклонын қарап келеді. Қазіргі кезде жайық пен шаған өзенде су деңгейі теңесіпті. Оның үстіне шағанға да жоғары жақтан су келіп жатыр. Суды ылғалды жазғы күзгі мезгілде сақтап қалу үшін су тасығыш имарат тасқын мөлшері азайған кезде жабылатын болады. Жайық өзені январь сауылында гидробекетінде су деңгейі 818 сантиметр құрады, тәулігінде су деңгейі 18 сантиметрге көтерілді. Жайық өзені Орал қаласында орналасқан гидробекетінде су деңгейі 779 сантиметр құрады, тәулік ішінде су деңгейі 3 сантиметрге көтерілді. Қазіргі уақытта жайық өзені Орынбор қаласында су деңгейі 1109 сантиметр құрады, тәулік ішінде су деңгейі 34 сантиметрге түсті. Сонымен қатар қазіргі таңда әлеуметтік желілерде саяжайларға ұрылар түсуде немесе тұрғындардың мүліктері қолды болуда деген ақпараттар кеңінен таралуда. Осы орайда облыс әкімі Нариман Төреғалиев тек қана ресми ақпараттарға сену керектігін айтты. Ал полиция департаментінің өкілдері мен өзге де құзырлы құқық қорғау органының мамандары жалған ақпарат таратқандар жауапкершілікке тартылатын тағы да еске салды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК 42 телеарнасы.